Assalamu alaikum. Efirde xabar 24 arnasının kezekti jañalıqtarı studiyada jumıs isteyen azamat Abdulhayır. Bugün Kazakistan'a Azerbaycan Respublikası'nın prezidenti İlham Aliyev resmi saparmen geledi. Bauırlas memleketin başşısının Qasım Jomart Tokayev şağırgan bulatın. Prezidentler Astanada şağın jene kengetilgen kuramda kezesu ötküzettir rosparlanğan. Kelissözler barısında Kazakistan men Azerbaycan arasındağı strategiyal serptestikti damıtudun negizgi meseleleri talqılanat. Elektr energiyasına artık tölem tölegen astanalıqtardın karajatı kere qaytarılat. Bu meselene bas prokuratura jeti qadağalayt. Soñğı kezdere el ordalıqtardan jarıqqa tım köp mülçerde esepşot kelip jatqandığı turalı şağım jeyilgen. Tekseri kele energiya men jabdıqtaushı uyumın direkterde qabıldau, jinaqtau jene eseptew jumıstarının dorus jürgizbegeni belgili boldı. Tutunuşlardın şığını ortaşa tәуліктік көлемде есептеліп келген. Салдарынан қала тұрғындары Астана АЭК және Астана энергосынаптың мекемелерінің табалдырығын тоздыруға мәжбүр болған. Енді уәкілетті орган электр энергиясы үшін негізсіз есептеуге жол берген субъектілерге тексеру жүргізуі мүмкін. Көкшетауда 6000-нан аса тұрғынның қоқыс шығарушы компанияға артық ақша төлеп келген анықталды. Жауапты кәсіпорын көп қабатты және жер үйлерге қатысты екі түрлі тарифті заңсыз қолданған. Салдарынан жеке сектордағы тұрғындар 51 теңгені артық төлеп отырыпты. Қазір іс құзырлы органның бақылауына алынды. Зардап шеккен 6000 азаматтың құқығы қорғалып, тариф бағасы қалпына келтірілді. Мусоровывозящая компания. Қоқыс шығарушы компания тариф бағасын дұрыс қоймаған. Яғни көп қабатты тұрғын үй тұрғындары 377 теңге төлесе, ал жеке сектордағы халық 428 теңге төлеп келген. Бүгінде жауапты компанияны жан-жақты тексеріп, тариф бағасын бекіттік. Ал қаржы көлеміндегі айырмашылық толығымен қайтарылды. Елде заңсыз сақталған қаруды сатып алу акциясы басталды. Ішкі істер министрлігінің хабарлауынша қару-жарақ заттарын ерікті түрде тапсырған үшін әр бірлікке 34 000 теңгеден 345 000 теңгеге дейін төлем көзделген. Былтыр қазақстандықтардан 1400 бірлік атыс қаруы 10 000-нан астам патрондар сатып алынған. Ол үшін азаматтарға 89 миллион теңге төленеді. Тәртіп сақшыларының сөзінше, бұл шара елдегі криминогендік ахуалға септігін тигізеді. Мәселен, кейінгі 5 жылда қарулы қылмыс саны 50%-ке дейін азайған. Заңсыз сақталған қару-жарақ заттарды ерікті түрде өтемді тапсыруға ниет білдірген азаматтар, егер оның әрекетінде өзге де құқық бұзушылық құрамы болмаса, қылмыстық және әкімшілік жауапкершіліктен босатылатынын айта кету қажет. Тапсыруға ниет білдірген азамат кез келген полиция органдарына өтініш бере алады. Өтінішті тікелей полиция органдарының кезекші бөлімдеріне беруге болады, немесе телефон арқылы жүгінген кезде аталған заттардың орналасқан жерін барлық қажетті іс-шараларды жүргізетін полиция қызметкерлері жолданады. Елордада білім беру ордаларының инфрақұрылымы ақсап тұр. Мектеп бар, автотұрақ жоқ, көше бар, тротуар жоқ. Түйткілді мәселе қашан шешіледі? Мерлан Алтынбек тарқатсын. Бұл 92-ші мектеп лицей алдындағы Шертер көшесі. Жүріп тұруға өте қолайсыз. Әсіресе білім ордасынан шыққан оқушылардың қозғалысы осы жерден шектеледі. Тротуар басталмай жатып, осы жерден бітеді. Сорақы сол, көшенің арғы бетінде де жаяу жол жоқ. Ата-аналар оқушылардың қауіпсіздігі үшін алаңдайды. Осыған байланысты балаларын өздері күтіп, өздері шығарып салуды әдетке айналдырған. Сақтансаң сақтайды дегенде, негізі енді мына жерде қанша жол белгілері тұрғанымен бәрібір жолдың тарлығы бөгет жасайды. Здесь узко. Если с ребенком идут. Көше өте тар. Әсіресе жаяу жүргінші бесік арбамен келе жатса, қарама-қарсы беттегі адам көлік өтетін жолға шығуға мәжбүр болады. Бұл өте қауіпті. Негізі оқыс оқиғаның алдын алып, алдын ала жасаған дұрыс қой. Қалалық полиция департаментінің мамандары да бұл мектеп алдындағы қарбаластан хабардар. Олардың сөзіне сүйенсек, мәселе биыл күзге дейін шешілуі керек. Трансформатор тұр, бұл жерге негізі бұл участкіге біз нұсқама берілген, осы аудан әкімдігіне, яғни осы мектепті маңайына жаяу жүргіншілерге арналған жол салуға. Аудан әкімшілігі нұсқаманы орындамаған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 462-ші бабы 3-ші бөлімі бойынша жауапкершілікке тартылады. Жауапты мекемелер 15-тен бастап 500 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін айыппұл төлеуге міндеттеледі. Жалпы жыл басынан қала бойынша 80-нен астам нұсқама берілген. Көбі абаттандыру жұмыстарын алдағы жаз айларында бітіреміз деп отыр. Бізге бірінші қағаз жіберіледі,
Бас шаһарда мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша салынған заманауи мектеп көп. Кейбірінің бірнеше желісі бар. Халық арасында оларға сұраныс жоғары. Бірақ іші бүтін болғанмен сырты түтін. Өйткені ел мақтаған білім ордасына жетудің өзі бір мұң. Жобаның екінші кезегін 2024 жылы іске асыруға жоспарланып отыр. Оның ішінде, жобаның ішіне үш көше кіреді. Ол E16, E20 және E34. Қазіргі таңда E16 көшесі бойынша инерттік материалдармен уақытша жол жасалынды. Сонымен қатар E34 көшесі бойынша 2022 жылы орта жөндеу жұмыстары жүргізілді. Орта жөндеу жұмыстарымен бірге тротуарларды салу жұмыстары және жарықтандыру жұмыстары жүргізілді. Әлихан Бөкейхан атындағы мектеп E17, E33, E45 және E20 көшелерінің қиылысында орналасқан. Бірінші кезекте алғашқы үш көше қалыпқа келтірілді. Төртіншісі келесі жылы жөнделеді дейді қалалық көлік басқармасының мамандары. Мирлан Алтынбек, Жандос Бейтабаров, Хабар 24. Жетісу облысындағы Қапал ауылының тұрғындары 2 жыл бұрын тартылған ауызсу жүйесінің игілігін толық көре алмай отыр. Тіршілік нәрі елді мекеннің төменгі жағына емін еркін жеткенімен жоғары бөлігіндегі көшелерге бармай қалады. Аймақтағы тілшіміз Шыңғыс Қалиден ауылдағы ағайынмен жүздесіп жауапты мекеменің уәжін де тыңдап қайтты. Қабанбай Батыр көшесінде тұратын Сағатқан Бұлтханның ауызсу жүйесі қаңтарда қатып қалған. Содан бері ол тіршілік нәрін көршісі Бақытқан Құмарханның үйінен тасып ішеді. Мына үстіңгі көше полный қатып қалды. Напор жоқ болғаннан кейін жаңағы жеткілікті су болмағаннан кейін қатты ғой деймін. Әлі шықпады, әлі қатып жатыр. Бізден алып жатыр. Мына линияны жаңағы дұрыстап қайтадан тарту керек пе ли? Напорды жақсарту керек пе? Білмеймін енді. Бірдеңе істеу керек. Ауыл халқы ауызсу мәселесі жобаның дұрыс жасалмауынан туындады деп есептейді. Құбыр тартқан мердігер мекемеде жұмысына салғырт қарағанын алға тартып отыр. Квадратиктер салып атқан кезде мен өзі именно мен келімді лично айттым оларға. Мына трубаларың танкастеріне не пайдет деп едім. Сен шатағың болмасын дедім. Мына проектісі дұрыс емес. Төмен жақ толады, содан кейін барып жоғары жаққа келеді. Не жазда су жоқ, не қыста су жоқ. Ауылда тұрып не ақорат салмаймыз, ештеңе салмаймыз. Су жоқ, түске дейін болмайды. Мен түстен кейін сағат 2-лерде уже напор жан жақтан су неткен кезде, жіберген кезде бізге су келеді. Әйтпесе былай су болмайды. Тұрғындар көшедегі құбырдан өз үйіне су тартқанда таязғып қазған. Сол себепті қыста қатып қалды дейді жауапты мекеме өкілі. Ол ауылдағы су жүйесі тұрақты жұмыс істеп тұрғанын көрсетті. Жұмыс жасап тұр, насосымыз мына верхний уровень ауылдың бәрінде су бар, алтын арқа атмосферасымен көрсетіп тұр. Глубинный насоспенен жұмыс жасап тұр, артизан суменен. Ауылдың жоғары бөлігінде тұратындар тіршілік нәрінен тарығып отырғанда төменгі жақта су тоқтаусыз сарылдап ағып жатыр. Өткен қыста қысымға шыдас бермеген құбырлар 5 рет жарылған. Алдағы уақытта комиссия келеді, анықтайды. Комиссияға біз өзіміздің ұсыныстарымызды айтамыз. Мына төменгі жаққа темір турба салуға, жоғары жаққа бөлек құбыр тартуға өзіміздің ұсыныстарымызды айтамыз. Соған байланысты жұмыстар атқарылады. Ауыл халқы енді ауданнан келетін комиссияға сенім артып отыр. Сала мамандары ауыз су жүйесіндегі ақауды анықтап, мәселені бір жолата шешіп берер деген үмітте. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан. АҚШ-тың Иллинойс штатының тұрғындары оқушылар арасындағы әлімжеттік жиілеп кеткенін алаңдайды. Ата-аналар жиналып балалар буллингтің тоқтатуды талап етіп жатыр. Статистика бойынша елдегі әр 5-ші оқушы мектепте қысымға ұшырайды. Сыныптастан зәбір көрген жасөспірім жабығып суицидке де барып жатады. Сондықтан Монтана штатында арнайы заң жобасы қаралып жатыр. АҚШ-тан Нұрбек Бекен. Мектеп оқушыларының арасындағы буллинг Иллинойс штатында тұратын ата-аналарды алаңдатып отыр. Олар оқушылардың бір-біріне әлімжеттік көрсетуі жиілеп кеткенін айтады. Тіпті мектептен көгала қойдай болып оралу қалыпты жағдайға айналып барады дейді. Жергілікті білім басқармасына шағымдануға келген ата-аналар. Балам күнде қорлыққа шыдамай өзін қорғау үшін төбелесе кеткен, бірақ өзін қорғаған үшін неге айыпталуы керек? Мен күн сайын балалар мектепке кеткенде соғысқа жібергенде қорқып отырам, себебі онда оларды ешкім қорғамайды.
Бір қызығы, бұзақыға тойтарыс беруге болмайды. Мектептің ішкі тәртібі сондай. Талап бойынша буллинг туралы бірден сынып жетекшісіне жеткізу керек. Бірақ намысқа тырысатын оқушылар көп жағдайда сөз тасудан қорқады. Соның салдарынан кемсіту жалғаса береді. Осы жағдайларды ескерген Монтана штатының заңгерлері арнайы заң жобасын әзірледі. Егер құжат қабылданса, зәбір көруші тойтарыс бере алады. Монтана штатында өзін қорғау туралы заң бар. Егер сізге физикалық тұрғыда біреу шабуыл жасаса және өміріңізге қауіп төнсе, өзіңізді қорғау үшін күш қолдануға құқылысыз. Тіпті оның соңы адам өліміне әкелсе де қорғана аласыз. Ал неге мектептің ішінде қорғана алмайсыз? Бізде екі түрлі стандарт болмау керек. Қарымта шабуыл деп аталатын заң жобасы буллингті жоймаса да азайтуы тиіс. Өйткені жоғары сынып оқушылары тентекті тезге салу үшін мүмкіндігінше тойтарыс бере алады. Әлімжеттік оқиғасының куәгері де әлсізді қорғау мақсатында күш қолдануына болады. Бірақ таяқтың екі ұшы бар деген қарсы тарап, бұл заң жобасы балалар арасында зорлық-зомбылықты насихаттайды деп алаңдайды. Құжаттың іске асуына Монтана губернаторының қолы ғана жетпей тұр. Өткен жылы ақшта 160 мыңнан астам жасөспірім буллингтің кесірінен мектепке бармай қалған. Оқудан шығып кетуде жиелеген. Кеше ғана ақштың Вирджиния штатындағы Фэрфакс қаласындағы супермаркетте екі жасөспірім пышаққа түсті. Жергілікті полиция екі күдіктіні ізін суытпай ұстап қамауға алды. Зардап шеккен жасөспірімдер мен пышақ ала жүгіргендер бірін-бірі бұрыннан таныған. Ауруханаға ауыр жарақатпен түскен бойжеткеннің жағдайы қиын дейді дәрігерлер. Нұрбек Бекен, хабар 24, Вашингтоннан. Жақын ақпаратын әрмен қарай жалғастырайық. Қытай, Тайвань айналасындағы әскери жаттығудың екінші күні аралдағы негізгі нысандарға соққы беру жұмыстарын өткізді. Оған ондаған кеме мен жойғыш ұшақтар тартылды. Тайвань билігі де 70-ден астам ұшақ пен 11 әскери кеме жақындап қалған мәлімдеді. Олар Бейжіңнің бұл әрекетіне жауап қайтарылатын жеткізді. АҚШ мемлекеттік департаменті Қытайды сабырға шақырды. Ресми Бейжің 3 күнге жалғасатын ауқымды жаттығуды Тайвань басшысының АҚШ-қа жасаған сапарынан кейін бастаған болатын. Грузияда мыңдаған адамның қатысуымен шеру өтті. Халық елдің бұрынғы президенті Михаил Саакашвилиді абақтыдан босатуды талап етіп жатыр. Шеруді ұйымдастырғандар саяси тұтқындалған өзге де азаматтарға еркіндік сұрады. Ауқымды наразылық шарасы ел астанасында өткен. Оппозиция өкілдері Грузияның Мәскеумен жасалған тығыз қарым-қатынасын айыптап, бұл ел егемендігіне, сөз еркіндігіне, адам құқығына, демократия мүддесіне қайшы келеді деді. Жалпы бұл шеруге елдің бұрынғы президенті қатысты, ол 2014-18 жылдары елді басқарған. Айтпақша, шеру кезінде заң бұзушылық тіркелмеді. Альпы тауларында қар көшкіні жүріп, 4 адам көз жұмды, бірнеше азамат жараланған. Бұл туралы елдің ішкі істер департаментінің өкілі хабарлады. Апат Ле Манжуа өңірінде тіркелген. Қаза тапқандар шаңғышылар болуы мүмкін, олардың есімдері анықталып жатыр. Осы ретте жергілікті тұрғындар, мамандар апат туралы ешқандай ескерту хабарламасын жіберген жоқ деп отыр. Германияның Гамбург қаласын көк түтін басты. Екі қоймадан өрт шығып, шаһарда төтенше жағдай жарияланды. Қауіпті аудандардан 140 адам эвакуацияланды. Мамандар ауаға тараған химиялық зиянды бөлшектер адам ағзасына аса қауіпті болуы мүмкін деп отыр. Осы ретте қала тұрғындарына есік терезелерді жауып, мүмкіндігінше сыртқа шықпауға кеңес береді. Әзірге зардап шеккендер туралы ақпар жоқ. Тунисте Рамазан берекелі болмай тұр. Елде баға шарықтап, халықта қымбатшылық қысып барады. Қазір инфляция көрсеткіші 10%-ке жетті. Мұндай жағдай Тунисте кейінгі 40 жылда мүлдем олмаған. Үкімет тығырықтан шығу үшін азық-түлікке ең максималды баға бекітті. Бейлік қаржы дағдарысына бірнеше фактор әсер етті дейді. Ең басты себеп Ресей мен Украина арасындағы қақтығыс. Жалпы осы ретте мемлекет басшысы несиеге байланысты елде бүлік шыға ма деп қауіптеніп отыр. Барлық тауар қымбаттап кетті. Азық-түлік бағасы удай болып тұр. Әлем елдерінде инфляция өсіп жатқаны белгілі, бірақ біздегі ахуал тым күрделі. Халықтың әлеуметтік жағдайы күрт төмендеді. Жалақы өте аз. Сәуірдің екінші жартысында Үндістан халық саны бойынша Қытайдан озып, ең тығыз қоныстанған мемлекет атанады. Бүгін Біріккен Ұлттар Ұйымы осындай мәлімдеме жасады. Қазір үнді жерінде 1 миллиард 400 миллион адам өмір сүреді. 2011 жылғы санақ кезінде
1 миллиард 200 миллион болатын. Ал Қытай қазір елеулі демографиялық проблемаға тап болып отыр. Қытай халқы былтыр 850 мың адамға азайды. Хабарымызды жалғастырамыз. Жетісу облысының Қапал ауылында тамшы бұлақ атты табиғат жауһары бар. Шипалы бұлақ жайлы заманда әйгілі этнограф Шоқан Уәлиханов жазып тарихи дерек қалдырған. Сол тамшы бұлақтың бүгінгі хал жағдайы жайлы әріптесім айтып береді. Табиғаттың ерекше жаратылысы саналатын тамшыбұлақ туралы аңыз көп. Соның бірінде қосыла алмаған қос ғашықтың көз жасы екені айтылады. Қысы жазы қатпайтын қасиетті бұлақ суын тұрғындар көне заманнан бері ем ретінде пайдаланып келеді. Шипалы айбат су бәріне ем болады. Ана жерге суға түседі елдер ана. Ана жерге суық болса да. Мына анық ыстық күні, қыстың күні іше берсең де аузың не, тамағың ауырмайды. Тамшыбұлақтың айналасындағы жалбыз бен мүкті бәз біреулер қырып алғаннан кейін бұл маңға бейнекамера орнатылды. Аула сабаттандырылды. Қасиетті нысандар тізіміне енген соң заңмен де қорғалады. Табиғат жауһарын сақтауға бағытталған мұндай жұмыстар бүгінде өз нәтижесін бере бастады. Қазір қалпына келіп жатыр мінекей. Қарап тұрсаңыздар бәрі түсінікті. Мынау осы мүктердің арқасында бұл тамшылап тұрады. Тамшыбұлақ деген атауының өзі содан ғой. Қазір сондай әдемі көрініс қой мынаның бәрі. Тамшыбұлақта туристер үшін енді арнайы орталық салу жоспарланып отыр. Өңір билігі тиісті құжаттарын дайындауға кірісті. Сонымен қатар тарихи деректер де жинақталмақ. Тамшыбұлақтың бізде тарихы өте терең. Бұл жерде Шоқан Уәлиханов та экспедициямен өтіп барған кезде тоқтап су ішкен. Одан кейін Томас Аткинсон деген зерттеуші соншама таң қалғаны ұлының атын осы Тамшыбұлақ деп атымен қойған. Жалпы бізде Жетісу облысында 45 сакралды орындар бар. Оның ішінде жетеуі жалпыұлттық болса, 38-і жергілікті тізімде болады. Қойнау Сырғатол Қапал аймағында 18 тарихи мәдени ескерткіш бар. Өлкетанушылар қасиетті нысандарға барар жолды көрсететін арнайы карта әзірлеп жатыр. Бұл өз кезегінде киелі орындарға келетін туристердің санын арттыруға сеп болмақ. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан. Әлем чемпионы Астанада анықталады. Дәл қазір елордада классикалық шахматтан тарихи жарыс өтіп жатыр. Яғни мұнда кіл мықты шахматшылар өзара көшбасшыны анықтап, қазіргі лидер Магнус Карлсеннің орнын басады. Айта кетейік, бұл әлемдік шахмат үшін өте маңызды шара. Әлем назары қазір Астанаға ауды. Бұнда классикалық шахматтан әлем чемпионы атағы сарапқа салынып жатыр. Негізі жарысқа 16-шы әлем чемпионы Магнус Карлсен қатысып, өз атағын қорғауы қажет еді. Бірақ ол халықаралық федерациямен арадағы кикілжіңге байланысты дүбірлі додаға келмеді. Нәтижесінде енді бас жүлдеге негізгі үміткер саналған ресейлік Ян Непомнящий мен қытайлық Дин Лижен таласады. Олар әлемдік рейтингте қазір сәйкесінше 2-ші және 3-ші орында тұр. Ашылу салтанаты барысында жеребе тарту рәсім ұйымдастырылып, алғашқы жүріс иесін арнайы робот анықтады. Сөздің шыны керек. Бұнда келем деп ойламадым. Үйткені Магнус аяқ асты бас тартты. Қалай болғанда да мен үшін бұл керемет мүмкіндік. Және оны жіберіп алмау керек. Мен қытайлық шахматшылар арасынан бірінші боп әлем чемпионы атағына таласайын деп отырмын. Яғни қазірдің өзінде тарихқа кірдім. Енді маған артылған сенімді ақтап әлем чемпионы атансам деймін. Қос мықты бұған дейін 39 мәрте кездесті. Көбі тең нәтижемен аяқталды. Бірақ салыстырмалы түрде ресейлік спортшының жеңістері басымдау. Спорт сарапшылары да Ян Непомнящий мүмкіндігін жоғары бағалап отыр. Өйткені ол осымен 2-ші мәрте әлем чемпионы атағына таласады. Бұған дейін бір мәрте Магнус Карлсеннен ұтылған болатын. Физикалық тұрғыда да, психологиялық тұрғыда да оңай болмайды. Бұған дейінгі тәжірибем бар, соны негізге алам. Күшімді тиімді қолдануым керек. Дайындық жақсы өтті, енді білген түйгенімді дұрыс пайдаланып, жеңіске жетуге тырысам. Қос мықты 14 партиядан тұратын кездесулер сериясын өткізеді. Егер тең түсіп жатса, плей-офф кезеңі ұйымдастырылып,
Rapid boyunca özara mıktığını anıqtaydı. Negizgi baseke ayasında paralel, her türlü seminerler men jarıstar ötküzü josparlanıp otır. Onun içinde ballar arasındağı, baseke men ayeldir arasındağı alaman bar. Сам факт проведения у нас международных шахматных соревнований. Бул бәсеке ең алдымен өз спортшыларыбыз үшін керемет мотивация дедім. Әсіресе өскелең толқын осындай деңгейдегі жарысты өз көзімен көреді. Атмосферасын сезінеді. Сондықтан Қазақстанға осындай құрмет бұйырғанына қуаныштымын және алдағы жарыс тартысқа толы болады деп үміттенемін. Ресей және Қытай спортшылары арасындағы алғашқы кездесу тең аяқталды. Ян Непомняши әдегеннен басымдықты өз қолына алған. Бірақ қарсыласы барлық шабуылына төтеп беріп 49-шы қадамнан кейін ойынды тоқтату амалын тапты. Ал келесі партия бүгін өтеді. Жеңіске жеткен тарап әлем чемпионы атағынан бөлек 1 миллион евро көлемінде сыйақы да алады. Аслан Қаженов, Ақылбек Есемсейітов, Хабар 24. Жаһаннан бірер ақпар: оңтүстік Африкада Пасхаға орай бір мезгілде 800 жұп отау құрды. Бұл коронавирус пандемиясынан кейінгі ең ауқымды жаппай үйлену тойы. Жастар дәстүрлі би билеп, ән шырқап, жиналған жұрттың көңіл күйін көтереді. Мұндай шара елде жылда өтеді. Биыл рәсім 2 жылдық үзілістен кейін ұйымдастырылды. Сондықтан жұп саны да 2 есе көп. Жалпы жаппай үйлену шарасын көруге жүздеген адам жиналып тұрады. Үндістанда жолбарыс саны 3000-нан асты. Бұл әлемдегі осы тектес сандардың 75%. Мұндай өсімге 50 жыл бұрын басталған жануарларды қорғау бағдарламасының септігі тиген. Жоба қорықтарды сақтауға бағытталған. 1973 жылдан бері жолбарыстар браконьерлердің тарапынан және мекендеу ортасының тарылуы себебінен сирей бастаған еді. Үндістан тұқымды көбейту үшін жасанды зерде секілді озық технологияларды да пайдаланып келеді. Бұл жобаның сәтті болу біздің ел үшін ғана емес, бүкіл әлем үшін мақтаныш. Үндістан табиғатты аялап ұстайтын мәдениетке ие ел. Сондықтан біз жабайы табиғатты қорғауда үлкен жетістіктерге жетіп отырмыз. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Амандықта жолығайық.